Адал адам тәубәтлеп жатады, тәңіріне күбірлеп тіл қатады, тірлігіне өкпелеген бейшара кісілігін арсыздарға сатады. Бұл отты өткір өлең жолдарының авторы Қуаныш Мақсұтов. Кездеспе кеткен бір бейне. Көрнекті айтыскер ақын Қуаныш Мырза бүгін біздің ана мен баланың студиясында қонақта. Қайда жүр, не істеп жүр, өзінен сұрап білейік. Қош келдіңіз аға. Рахмет. Ал енді алғашқы сұрағымыз солаға. Қош келдіңіз дей отырып, қайда жүрсіз? Неге көрінбейсіз? Не істеп жүрсіз деген сұрақтан бастайықшы. Менің ұғымымда ақын деген алдымен білімді интеллектуал, одан кейін қайраткер, сонымен қатар ағартушы болу керек. Мен ақындар айтысындағы өзімнің шығармашылық өмірімді тоқтатқан жоқпын. Қазір кез келген ақынмен бір түн, бір күн айтысуға дайынмын. Ой, бәрекелді. Бірақ та екі нәрсе қатты толғандырды. Мына көп адам менің гитаршы бар екенімді біле бермейді. Мен 16 жыл дайындап Мәскеуден өзімнің бардық туындыларымның альбомын шығардым. Мәскеуден шығардыңыз. Бәрекелді, құрметті көрермен, қошемет көрсетейік. Екінші бір ерекше нәрсе, қазір міне заманға осы біздің ұлан байтақ рухани бай еліміз, ең бастысы бір рухани бай еліміз қазақ халқы. Осыған ерекше бір әлемдік сипат берейін деп, қазақ барды, қазақ шансоны деген жаңа музыкада стильмен жұмыс деп альбомды көпшілікке ұсындым. Міне жаңалғаға тамаша. Екінші, көп адам менің ақын ғана емес, жазба поэзияда шайыр екенімді білмейді. Асықпай отырып, кезінде бұл болған әлемдік стандартта өзімнің жырларымның «Тәкапар мұңның кербез тамшылары» деген жинағын шығардым. Тамаша, қошемет болсын, құрметті көрермен. Тағы да бір нәрсе, өзім әнші күші болмасам да, бала кезімізден құлағымызға құйып өстік. Қазір қазаққа тән, қазақ халқында ғана бар. Басқа бір әлемнің бірде бір халқында жоқ байлығымыз бар. Ол қазақтың күйі. Оның ішінде кішкене советтік идеологияның кезінде жүдеңкіреп қалған шертпе күй. Сол қазақтың шертпе күйінің ұлттық мәйегін сақтау жөніндегі үлкен жоба жасап, рахмет мыңда бір облыс әкімдеріне, үкіметке, президент әкімшілігіне сол қазақтың шертпе күйінің мәйегін сақтау деген үлкен жобаны жүзеге асырып, бүгін ақырын-ақырын жерлерде жұмыстар жүріп жатыр. Бұл шертпе күйдің мәйегін сақтау жөніндегі үлкен жобама менің 29 жыл өмірім кетіпті. Мен 30 жылы қазір тәуба деп айтуға болады. Үлкен жұмыстар атқарып жүр екенсіз аға. Бәрекелді, қуанып отырмыз. Тамаша, құтты болсын. Аға, қайтыста бір айтсам ғой, жеңсем ғой деп бір көңіліңізде жүрген қарсыласыңыз, бәсекелесіңіз бар ма? Осымен мен айтыспаппын, осымен айтысқым келет дейтіндей бір. Мен олай деп өле алмаймын. Мен мүше ақын деген ол 24 сағат ақын түнде оятып алса да айтысып, жанданып, сөйліп, әрі қарай айтысы жандандыруға тиіс. Кез келген ақынмен айтысуға дайынмын. Мықтымын деген ақын менімен ең жоқ дегенде 8 сағат айтысып жеңсін мені. Бәрекелді. Аға, айтыс туралы әңгімені бастап жатырмыз ғой енді. Бүгінгі таңда осы ұйымдастырылып жүрген түрлі айтыстарға барасыз ба, қатысасыз ба? Көңіліңіз тола ма? Біріншіден... Бүгінгі айтыс қандай жалпы? Бүгінгі айтыс ізденіс үстінде. Бірақ та біз бір нәрсені түсіндіуіміз керек. Ақын деген қазақта ғана бар. Мына поэт деген орыстың сөзін ақын деп аударып жіберіп, қазір жазба әдебиет пен ауыз әдебиет араласқан бір адам баласы түсінбейтін бір мутант тауып алдық. Ал енді нағыз суырсалмалық ақындық өнермен жасалатын айтыстар болса дайынмын. Мен қазір міне шығармашылық жұмыстардан бәрінен шеберханадан қолым босады. Шығармашылық кез келген уақытта айтысқа шығуға дайынмын. Бүгінгі айтыс ізденіс үстінде. Ел болса ер тудырмай қоймайды. Бірақ та біз жылына 5 ақын, 10 ақын шығарам деген тоқтату керек. Қазақтың сөзі бар. Батырды екінің бірі табады. Биді оның бірі табады, ақынды мыңның бірі табады дейді. Ақынды дәуір туғызады. Сондықтан да қолдан ақын жасап керегі жоқ. Қазақ халқы тірі тұрғанда ақындар айтысы өлмейді қарақат. Әрине аға, ол сөзсіз.
сонда ақынды, ақындық өнерге баланы жастайынан баулып үйрету ол мүмкін емес, ол тума талант дейсіз. Мынау шәкіртім бар, анауым бар, мынауым бар деген бұл советтік мәдениеттанудан қалған дүние. Шәкірт болғысы келе ме? Менімен еріп жүрсін, көрсін ақын деген. Жалпы менің өзімнің бақытсыздығым сонда, мен бүгін қазақ ақыны мынандай болған деген дәлелдегім келеді. Ақан сері 8 тіл білген, Махамбет 6 тіл білген, Балқабазар Сырдың Сүлейінің ұстазы болды дегенде қазір ұмытып барады халық. Ақын деген ең сауатты адам болған. Сол ақан серінің қасында еріп жүрген, бір жарының салдында қасында еріп жүргенде сөйтіп ана егетін, егіні, шабатын, шөбі, қатын баласы үйін ұмытып жүріп сөйтіп үйренген. Сондықтан да мына шәкірт деген нәрсе емес, ақын боп туған бала ол өзі ақ сол әлемге кетіп қалады. Яғни ақын боп туу керек. Ақын боп туу керек. Қолдан жасай алмаймыз. Ешқандай институт, ешқандай мектеп ақын жасай алмайды. Қазіргі енді мынау жастардың арасынан ақындардың көбірек шыққанын қалаймыз ғой, тілейміз. Сондықтан да ойлағаным ғой, жаңадай бір баулып, жастайынан үйретіп, жаттатып, білмеймінді кішкене бір ақындар айтысын өткізудің формасын өзгерту керек. Біз қалай ақын болып шықтық? Біз бірінші факультетте жеңдік. Одан кейін университеттің айтысында жеңдік. Одан кейін ауданның айтысында жеңдік. Одан кейін қаланың айтысында. Сөйтіп-сөйтіп шыңдайтындай мүмкіндік беру керек. Бізде бүгін қазақ өнерін дамытам деген бір қателік бар. Қазақтың өнерін дамытпай-ақ қой, ол мыңдаған ғасыр өлген жоқ, ол өлмейді де. Біз қазақ өнерінің қазаққа тән мәйегін сақтап қалуымыз керек. Ол үшін таланттарды іздеу үшін әр қалаға әкім ақша берсе жинап алып айтыс жасай бермей. Ауылда айтыс, ауданда айтыс. Насихатын күшейту керек. Иә, облыста соның ішінде мықтыларын шығару керек. Сол мықтылар республиканың жұлдызы болады. Біздің бәріміз айтысқа солай шыққанбыз. Көрмеген қиыншылығымыз жоқ, жемеген таяғымыз жоқ, күні-түні ұйқысыз өткіздік. Бірақ та біз бәрінен жеңіп кеп барып, облысты жеңбесең, ол кезде республикаға жібермейтін. Осындай бір үлкен ауылдан, елден бастап, тіпті алыс отырған жеті үйі бар шағын ауылдың өзінде керемет ақын өсіп келе жатуы мүмкін. Біз іздеуіміз керек. Әйтпесе, оны оқитын бала келіп, айтысатта машина алады, екі жылдан кейін айтысын таба алмай қаласың. Енді ондай бала әр жақ тегінде ақындығы бар, сондай бір тегіндегі бар балаларда ғана болатын шығар деп ойлаймын енді өз басым. Мысалға сіздің отбасыңыз, бала шағаңызға тоқталайықшы, сіздің жолыңызды қуған бала бар ма? Бар. Үлкен ұлым Сұңғат, ол әскери боп кетті, Мәскеуден академия бітірді, бірнеше тіл біледі. Мен ойлаймын сол баланы кейде обалына қалдым ба деп. Менің үлкен ұлым Сұңғат Астанадағы Сағдат Нұрмағамбетов атындағы Жас Ұлан мектебінің гимнінің авторы. Бәрекелді. Музыкант, ақын. Тамаша. Оның шығармашылық өмірі әрі болашағын береді деп ойлаймын. Сондықтан да ол ақынды дәуір жасайды, бірақ та ақын деген ол өзін өзі тәрбиелеу керек. Көп оқу керек, көп іздену керек, шығармашылық өзінің шеберханасын дамыту керек. Ал енді отбасыңызбен жақынырақ таныссақ, неше балаңыз бар? Қуаныш Мақсұтовтың неше немересі бар екен? Немере күтіп жүрмін. Қарағандыда тұрып жатсыздар ғой? Иә, мен Қарағандыда тұрам. Немере күтіп жүрмін. Мен балаларға мынандай талап қоямын. Бірінші, еңбек. 24 сағат бар ма? 25 сағат жұмыс істе. Екінші, білім. Шамаң жетсе өмір бақи оқы, ізден, біліміңмен жеңбейтін қиыншылық алмайтын биік жоқ. Үшіншісі, қанағат. Көрпеңе қарай көсіл. Егер әке шешең сенің бар жоғы жабылып екеуі 160 мың ақша тапса, сен 170 мың соткасын қолыңа ұстама. Ұялы телефоның өзіңе лайық болсын. Ең соңғы ерекше айтатыным бұл қанағаттан кейінгі ынтымақ. Егер сен әулетіңнің қамын ойламасаң, оның өліктірігін араласпасаң, ондағылардың әрі берісі қуаныш қызығын бөлісе алмасаң, сен мемлекетіңді ойлай алмайсың, ұлтыңды ойлай алмайсың. Яғни ынтымақ, бірлік. Кейде біз ойлаймыз, үйдегі үш бала тату болса дұрыс болады деп. Иә. Ол үшеуі бірін бірі біліп қана өсуі мүмкін. Немесе, ой, біз ағайындылар татуымыз деп айтамыз, жеті ағайын бармыз дейміз. Ол да бір жағы. Егер қазақтың өзінің ұлттық мемлекеттік құрылымын қарасаңыз, ол оттың басы, әулет, сөйтіп-сөйтіп көтеріле береді, тайпаға дейін мемлекет. Сонда ана оттың басындағы бала әулетті ойласа, егінен әрі ойласа, ол мемлекетті ойлайды. Біз бүгін балаларға мемлекетшілдік тәрбие беруіміз керек. Ұлттық тәрбие дегеннің өзінде мемлекетті ойлау. Біз бүгін мемлекетімізді Қазақстан Республикасын ойлауымыз керек.
сондықтан да менің отбасындағы жағдайым осы. Әзірге бес балам бар, қалғанын айтпайын. Айтпайды қалғанын, иә. Бір тәтеміз біреу шығар жеңгеміз. Тәуба құдайға. А, жарайды. Енді аға, нақты қай қызметтесіз қазір Қарағандыда? Мен кезінде қала әкімінің орынбасары, облыстық басқарманың бастығы, жоғарғы оқу орында дәріс оқыдым. Онан кейін мен шығармашылық қызметке кеттім. Қазақтың ұлттық ақпараттық индустриясының моделін жасап, елбасының батасын алдым. Бірнеше, мынау қазір жасап атқаным менің қазақтың ұлттық өнерінің индустриясын жасау. Қазақтың салт-серілік дәстүрімен қоғам сананы қалыптастыру деген үлкен жоба. Осы жобада ізденістер болды. Біріккен ұлттар ұйымының бағдарламасында, ЮНЕСКО-ның бағдарламасында жұмыс істеп шетелден тәжірибе жинадым. Енді ойланып-ойланып кеп, қазір айтсам, қарақат күресің, қайтадан бюрократ болдым. Екі жылдан бері Қарағанды облысы әкім аппаратының қоғамдық келісім мекемесінде жұмыс істеп жатырмын. Сіздей тұлғалардың ондай ортада, ондай қызметте жүргені әрине керек. Аға, енді ана мен бала бағдарламасына келіп отқанда, мынандай тамаша қосы шекті домбыра тұрғанда сізге қолқа салғым келіп тұр. Бір жырдан шашу шашыңыз. Арнау айтасыз ба? Қалай енді? Патша көңіліңіз білсін. Өнерге кезек берсек. Тілеуі дұрыс адам жолы оң болады. Үлгісіздің алдарты тоң болады. Әке көріп, оқ жонып, ұлдар өшсе, ұлттыңда болашағы жөн болады. Шеше көріп, помп ішкен қыздарыңның беделі құрбысымен тең болады. Ұрпақтың сабақтастығы жалғасқанда қазақтың болашағы кең болады. Өй, деген ай! Оу, де! Иә, дұрыс айтасыз. Бір ауыз сөз басы. Қандай керемет сіздің, мынау әңгімеміздің басында барды өнер деп қалдыңыз. Қандай тақырыптарда әндер айтып жүрсіз сонда? Қандай тақырыптарды қозғайсыз? Жалпы барды деген музыкамен оқылатын ой ғой. Бізде міне бардтың атасы Қорабай Есенов. Қазақтың гитарасына әнін гитарамен алып шыққан. Табылды досымыз. Төресі табылды досымыз. Енді бұл бардтық өнерді әрі қарай дамыту керек. Менің бард екенімді көп адам біле бермейді. Бұл мен музыкамен оқылатын ойлар, әртүрлі тақырыптар бар. Менің мақсатым, жаңа айттым ғой, менде бірақ идея бар. Өнерде шеберханалық идея. Ол мемлекетті нығайтуға жұмыс істеу. Мен анам мен бала хабарында осы Мәскеуден шыққан бардтық альбомында бір шығарма бар. Біздің ауылда 70 жасында қасқыр алып газетке шыққан ақсақал болды. Бірде бір өзендер мен бұлақтар деген бала адам жазып жүрген кезде өзен бойындағы бұлақтар алып келсем, бір бұлақтың басында қартайған кірін жуа алмай отыр екен. Енді бір жылдан кейін әкем айтты, естідің бе, балалар тастап кетіп, сол кісі өліп қап сасық кеткенде көршілер тауып алыпты деп. Енді бір екі жылдан кейін үлкен бір айтысқа барсам, сол кісінің баласы мен келіні алтынға малынған үкіні таққан қолда домбыра, атана туралы, балаға деген махаббат туралы, әкеге анаға деген махаббат туралы әнді өкіртіп айтып атыр ғой термені. Ел дуылдап, сол күні мен қатты толқыдым, толқығаным сондай. Екі қаланың ортасында автобуста келе жатып қалай өкіріп жылағанымды білмей қалдым. Біз бүгін қазақтың болмысын сақтау үшін қазақ ауылын сақтауымыз керек. Қазақ ауылын сақтау үшіміз оның иісі аңқып тұрған, жұпары аңқып тұрған, ақсақалдықтан бастап бәрі қалыптасқан дәстүрін сақтауымыз керек. Оны сақтау үшін біз ата-анамызға деген құрметтің басы белгісі. Ата-анамызды қартайғанда бейнетін, зейнетін көрсету керек. Сол кезде мен тебіреніп жазған Көбелек деген туындым бар. Мен ойлаймын, бұны мен 1987 жылы 24 жасында жаздым. Енді әні де сөзі де менікі болғанмен, өзім орындағанмен, бұл мен әнші емеспін. Бұл менің ойларым. Сол мәселе әлі бар. Менің бірақ өтінішім бар. Қашанда қай уақытта болмасын, ата-анаға деген махаббат, ата-анаға деген құрмет ол мәңгілік болу керек. Ой, бәрекелді. Менің ойым осы.
Алаға, олай болса сол көбелек туындыңызға кезек берсек. Рахмет. Бұл эксклюзив болсын біздің бағдарламада. Рахмет. Бұл жарыққа бірінші рет шығуы. Иә, тамаша. Бәрекелді, тамаша. Керемет, біздің ана мен балаға алтын уақытыңызды бөліп келіп, сұхбат бергенің үшін алғысымызды білдіреміз. Шын мәнде жаңалығыңыз көп екен. Аға, құтты болсын.
Әлде алдағы уақытта өзіңізден жақсы-жақсы жаңалықтар күтеміз, ойғалған істеріңіздің барлығы орындалсын. Аман болыңыз, отбасыңызға бақыт береке тілеймін. Ой түйін бір соңғы айтқым келеді, көкейімде жүрген осы мәселе айтылмай қалды деген жағдай болса, аға, нүктесін қойсаңыз сұхбатымыздың. Қазақтың бір жақсы тілеуі бар. Балалар ауырмасын, соғыс болмасын дейді. Ай, бәрекет. Ана жыламасын. Сол әкелеріміздің еңсесі түспесін. Балалар ауырмасын. Жалпы анаға, балаға деген құрмет бұл мәңгілік елдің белгісі деп ойлаймын. Сондықтан да мемлекетімізде осы құрмет төмендемей, осы ана мен бала, әке мен бала деген қазақтың осы ұлттық ұғымы әлемдік құндылық болып қала берсе деп тілеймін. Ай, бәрекелді. Аман болыңыз аға, барлық жақсылық атаулы өзіңізге тіледік. Рахмет.